Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Қайырлы таң, Ақтөбе! Қайырлы таң, Жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері! Армысыз, шаны жайсан көрермен! Эфирде Жаңа таң бағдарламасы сағат тілі 7:30. Біз өз жұмысымызды бастаймыз. Таң бозынан теледидар алдына жайғасқан құрметті көрермен, армысыздар! Эфирде Жаңа таң бағдарламасы. Жаңа күндеріңіз жақсылыққа толы болсын. Бүгін сіздерге пайдалы кеңес ұсынатын менің әріптесім Эльмира Көшекбай және мен Қуат Құдайбергенов. Жалпы Эльмира, сен күніңді неден бастайсың? Бірден осыған көшекші. Жалпы қазір көбіміз таңертең тұра салысымен телефонымызды іздейміз, иә? Бүгінгі күнімде менің әдеттегідей WhatsApp-тағы туысқандар, бауырлар группасынан қайырлы таң, күніңіз берекелі болсын деген түрлі суреттерден басталды. Жалпы осындай топтар барлығында бар шығар. Өте дұрыс айтасың, таңертең тұра сала бірден осы телефонды істеп, жастықтан басымызды көтере сала телефонға бет бұрамыз және де таң ата сала уақытын қиып, барлық группаларға жіберіп, жылы лебізін білдіріп отыратын апаларымыз бар ғой, жалпы жауап қайтармағандарға жауап беріп, мұның өзі дисциплина. Ерте тұрып, барлығын жасап, асықпай шайын ішіп, шай үстінде WhatsApp-қа кіріп отырады. Біреулер осының барлығына уақыт табады. Ал енді біреулер таңертең ұйқыдан тұра салысымен таңға астың қайда қалғанын, киімнің қайда қалғанын, машинаның кілті қайда басқатып жүреді. Өте дұрыс. Енді таңертең бірден бас қатудан аулақ болу керек, қымбат көрермен. Күніңіз қалай басталса, дәл солай жалғасын табатынын ұмытпаңыздар. Көпшілігіміз үшін таңертеңгі уақыт өте қарбалас басталады. Орнымыздан тұра салысымен әлде қайда асығып, арлы-берлі жүгіру басталады. Әсіресе, балалары бар ата-аналардың бұл жұмысы екі есе көп. Сондықтан да әр күннің басы қиын, жайсыз, әрі жағымсыз уақыт сияқты көрінеді. Десе де, бұл оңай емес. Әр таңыңыз қалай басталса, күніңіз де солай өтпек. Эльмира, бірақ ой күнім осылай басталды деп, қолды бір сілтеп, көңілсіздікке жол бермеу қажет. Әрі қарай, күніңіздің қалай өтуі тек сізге ғана байланысты. Өзіңді көңілді ұстап, негатив ойларға жол бермесең, сен де бәрі де жақсы болады. Күндер, жылдың жақсы күндері. Қайырлы таң, қасиетті түндері. Сендер солай бір-біріне ұзатып, бізді апарып тастайсыңдар ілгері. Ілгеріде игі тілек, арман бар, болмас оған бізден бұрын барғандар. Күндер, күндер, саулық, бақыт аямай, бізді соған аман есен жалғандар. Қымбатты көрермен, бүгінгі күніңіздің несібесі көп болғай. Барлық ойлаған армандарыңыз, жоспарларыңыз іске ассын. Қуанышқа бөленіңіздер, мерейлеріңіз үстем болсын. Және де қымбатты көрермен, барынша ерте тұрып, шаруаларыңызға ерте қамданғандарыңыз жөн болады. Жалпы, таңертең ұйқыдан сергек оянбауымыздың себебі түнгі ұйқымыздың дұрыс болмауынан, иә? Жалпы адамға берілген 8 сағаттық ұйқының жоспарын орындамай жатамыз. Содан келе таңертең тұрып алып, таңға ас дайындап, қанша жүгіріп, қанша спортпен шұғылданып, басқа да дүниелерді жасасақ та бәрібір сергек бола алмаймыз. Сондықтан да түнгі ұйқыны жоспарлы түрде 8 сағаттың жоспарын орындап, таңертең сергек ояныңыздар. Сонда күндеріңіз де сәттілікке толы болады. Қымбатты көрермен, және де түстен кейін мүлдем ұйықтамағандарыңыз жөн болатын, барынша кешке таман түнгі ұйқыға не жетсіне. Эльмира, жалпы мен өзім шаршап келіп, күндіз ұйықтағанмын, бірақ түнгі ұйқыға ештеңе жеткен жоқ. Түнде 8 сағат ұйықтап, таңертең жұмысқа келгенде бір жарқын болып келген сәтім болды. Және де қымбатты көрермен, барынша таңғы астарыңызды үйден ішіп шығыңыздар. Және де жұмысқа алдын ала таңғы асты ішпей шықпаңыздар. Таңғы аста береке бар деп жатады ғой. Спортпен шұғылданыңыздар. Және де Эльмира, әне-міне дегенше жаз мезгілде аяқталды. Қолын бұлғап келесі жылға дайындалу үшін ұйқыға кеткенде оның орнына алтын күз келді. Күн қысқарып, түн ұзарды қымбат көрермен. Аспаннан бұлттар қаптап, сіркіреп, жаңбыр да жауып тұр. Күн сирек көрініп, аз жылтады. Анда-санда таңертең салқын бұлт қояды. Өткір суық жел жұқа киімімізді де тоңдыра бастады. Негерімізді білмей киім ауыстырып, соған қоса көңіл күйіміздің де өзгеретін, жапырақтардың әртүрлі түске боялатын кезі. Жалпы күздің өзіне тән бір ерекше әдемілігі болады. Табиғатты көркемдеп, сарғыш реңге түске бояп,
әсем деп тұрады. Енді күздің әсемдігі демекші, жақында америкалық тележүргізуші Опра Уинфри Инстаграмда күзгі Алматының ерекше видеосын бөліскен көрдің бе, Эльмира? Я көрдім бір. Ерекше, керемет түсірілген. Онда фотографтың ғана жұмысы көрініп тұр деп ойламаймын. Жалпы ол жердегі Алматының әсем табиғаты сөзбен суреттеуге келмейді. Сөзбен айтып жеткізуге келмес. Жалпы негізі әрбір мезгілдің, әрбір аумаққа тән әдемілігі болады. Байқайсың ба? Мысалға, қыс мезгілі белгілі бір аумақтарда әдемі өтетін болса, жаз оңтүстік өңірлерімізде әдемі, ал күз Алматыда бір ерекше әдемі болып тұрады. Өте дұрыс айтасың. Енді мысалға айтатын болсақ, менің туыстарым, Ақтауда тұратын туыстарым бар, және де осы орайда олар Ақтөбеге қыста келеді. Қыста келгенде қарды көріп, жаңағы балалары мәз болып жүреді. Неге дейсің ғой, әрине Ақтауда қыс болмайды. Болғанның өзінде де кішігірім қарлар жатады, және де Алматы, Шымкент, Талдықорған, жалпы оңтүстік жақ өте жылы мезгіл, және де осы күзде менің Алматыға барған кездерім болған, өте керемет Шымбұлаққа барып фотосессия жасадым. Өте керемет дүниелер шықты. Жалпы сол жаққа баруға кеңес білдіремін. Енді айта кететін бір жайт бар. Алматыдағы Тереңкур абаттандыру жұмыстарынан кейін қайта ашылды. Кіші Алматы өзенінің бойындағы жаяу жүргіншілер аймағында Елорда күнінің қарсаңында салтанатты іс-шара өтіп, тұрғындарға пайдалануға берілді. Қайта жөндеу жұмыстары кезінде аймақтағы көк майсаға нұқсан келтірмеуге баса назар аударылған болатын. Онымен қоса 150 ағаш пен 5000-нан астам бұта отырғызылды. Ал сол бейнероликті өткен жылдың қазанында отандық танымал видеограф Анзор Газаев түсірген болды. Енді, Эльмира, күз бұл тек ең романтикалық уақыт қана емес қой. Сонымен қатар табиғатта күзгі фотосессияны ұйымдастыру үшін тамаша кезең дередім. Я, шынымен де таптырмас уақыт. Табиғаттың ұйымдастырғандыры әсемдігін пайдаланып, неге фотосессия ұйымдастырмасқа? Енді, шығымбат көрермен, бүгін біз күзгі фотосессия тақырыбын қозғаймыз. Ал дәл қазір толығымен күздің атмосферасына еніп алу үшін күзбен сырласайық. Күзбен сырласу әні Айгүл Иманбаеваның орындауында.
қуат қарашы, мына суреттерінің қайсысы әдемі шыққан? Мына сүгіретте әдемі шыққан екенсің, Эльмира. Аман, мына суретті ұнап тұр. Бұл да әдемі шыққан, өте әсем болып тұрсың. Бірақ мына суретті салсам ба деп ойлап тұрмын. Қалай қарайсың? Ой, Эльмира, тіпті басымды қатырып жібердің ғой. Өзің қайсысы ұнайды, соны сал, неге менен сұрап тұрсың бұл жолы? Қуат, неге жынданасың? Жай сенен сұрадың емес па? Қай суретім әдемі деп? Білмеймін, енді өзің қарап, енді селфи осы саған зиянын тигізіп жүрмесі бар. Қалай сонда? Енді зияны жоқ емес бар. Жақында оқыдым, селфи жасап тұрып, жалпы тіпті көз жұмған жандар да бар екен. Мәселен, жай ғана суретке түсу дейміз, бірақ оның енді мәселен, Үндістанда айтатын болса, Үндістанда селфи жасау үшін арнайы орын бөлінген. Ресей полициясы адамдар арасында қауіпсіз селфи түсіру ережесін таратып, адам өмірі жақсы селфиден де қымбат екен түсіндірумен айналысуды бастапты. Польша атақты Свенсим музейінде селфи жасауға, оны әлеуметтік желіге орналастыруға заңды түрде тыйым салды. Осы жылдың өзінде ақшта селфи жасау кезінде 41 адам көз жұмған. Олардың көбі үлкен шатқалда селфи жасаушылары. Енді жаңа Инстаграмда көріп жатамыз ғой. Қауіпті фотолар. Қауіпті фотолар. Ең үлкен қабатты үсте барып фото жасап жатады. Енді Бразилия, Германия, Вьетнам тұрғындары автокөлік пен мотоциклде селфи жасағанда қаза табады екен. Биік ғимараттар мен тауда селфи жасаушылар да өз өміріне қауіп төндіріп жатады. Жалпы 2011-2017 жылдар аралығында селфи жасау кезінде 259 адамның қайтыс болғаны анықталып отыр. Мәселен, мына статистикаларға қарап, кәдімгідей суретке түсуге деген мүлдем өте өкінішті жай. Иә, қорқып қалдым. Бір қарағанда жай ғана сурет сияқты, бірақ әдемі сурет үшін жанын пида ететіндер де бар екен. Енді Эльмира, жалпы саған мүмкіндік берілсе, қай жерге барып, немесе қай елге барып фото сессия жасар едің? Жалпы өзіміздің еліміздің табиғаты, Алматының табиғаты да маған ерекше ұнайды, бірақ дегенмен Түркия қаласына барып, Стамбул, Түркия еліне, оның ішінде Стамбул қаласына барып фотосессия жасайтын едім. Себебі ол жақтың табиғаты маған ерекше ұнайды, күзі де. Енді Эльмира, бұның қате деп ойлаймын, өзіміздің Қазақстандағы таулы-таулы жерлеріміз, оңтүстік Шымкент, Алматы тұрғанда Стамбулдың қажетіне деп білем. Өз басым соны көрген болатынын, жалпы Алматыда Шымбұлаққа барып бір фотосессия жасағанға не жетсін е? Оның аршағында Талдықорған. Талдықорған Илья Шансүгіров атамыз бар ғой. Соның ауылы Ақсу Жабағылы сарқырамасында көрген болатын, сол сарқырамада ағып жатқан суға не жетсін. Дәл сол жерге барып мен де фотосессия жасаған болатын, ол үшін менің Инстаграм парақшамнан көре аласың, Эльмира. Иә. Жалпы тағы бір өз көзіммен көрген жерлер, маған ерекше күзі ұнаған қалалардың бірі ол Орал қаласы, Батыс Қазақстан облысы, ондағы барлық Қазақстанға белгілі Киров атындағы парктегі күздің ерекше бір әсем көрінісі, әдемі көрінеді. Енді тағы да мен де қоса кетейін, Ақтау. Ақтауға не жетсін, шіркін 362 әулиеата жері жатқан жер, жалпы сол жаққа барып тарихи тұрғыда сол жақты зерттеп, ұялы телефонымызды толтырып келгенге не жетсін. Енді осы орайда көрермендеріміздің назарына сюжет ұсынайық. Ең жиі туристер суретке түсетін жерлер туралы назарларыңызға ұсынамыз, қымбатты көрермен. Ел көріп, жер көріп, әлемдегі ең тамаша мекендерге саяхат жасағанды бар адам жақсы көрсе керек. Қызығын тамашалау бір ерекше әсер сыйласа, ал суретке түсу естеліктің бір нышаны болып қалады. Әлемде саяхатшылар ең көп баратын туристік орталықтар жетерлік. Бәрі де ең атақты мәдени орында, ғимаратта ескерткіш жанында суретке түскісі келеді. Сондай-ақ өзі де сол жерді суретке түсірері хақ. Жуырда SkyScanner орталығы әлемде ең көп фотоға түсірілетін көрнекі жерлердің рейтингісін жариялады. Бірінші орында Эйфель мұнарасы. Парижге жолы түскен жандардың барлығы бұл жерге келмей кетуі екі талай. Ал барып тұрып суретке түсірмеу мүмкін де емес. Туристердің 18% мұнараны ең көп суретке түсірілетін көрнекі жер деп таныған. Эйфель мұнарасының құрылысының басталуы біраз қиындықтарға толы болды. Себебі бұл жобаның салынуына бірқатар жандар наразылық білдірген болатын. Олардың пікірінше, Эйфель мұнарасы салынса, Париж қаласы ұсқынсыз болып көрінеді. Тіпті құрылыс жұмыстары аяқталған
соң да жобаға сын айтушылардың саны толастаған жоқ. Тек біраз жылдардан кейін Франция халқы жобаға оң көзбен қарап, оның көз тартар сұлулығын бүкіл әлем мойындады. 1789 жылы болған революцияның 100 жылдық мерейтойын атап өту мақсатында дүниежүзілік көрме ұйымдастыру шарасы қолға алынды. Шарада таңқаларлық бір дүниені ойлап табу керек болатын. Ұйымдастырушылар көптеген талас тартыстың нәтижесінде француз инженері Юстав Энфельдің жұмысына тоқталады. Құрылыс жұмыстары 2 жыл, 2 ай және 5 күн жүргізіледі. 1887 жылы 28 қаңтарда басталып, 1889 жылы 3 наурызда аяқталған. Эйфель мұнарасына жылына 7 миллиондай адам келеді. Екінші орында Түркиядағы Каппадокия өңірі. Осы елдің ең бір көп қонақ қабылдайтын туристік нысандарының бірі. Каппадокияның негізі мыңдаған жыл бұрын орталық Анадолыдағы таулардан атқылаған лавалармен қалыптасқан. Жанартау атқылағаннан кейін түрлі кейіптегі үңгірлер пайда болған. Жауындар, су тасқындары және желдің ықпалымен түтік қабаты ойылып, пері мұржалары деп аталған табиғи керемет пайда болған. Каппадокияның ең көп таралған саяхаттау әдісі әуе шарымен серуендеу екен. Сіз әуе шарын кез келген маусымда, кез келген аптаның күнінде жалға ала аласыз. Дегенмен сәуір мен қазан айларының аралығы ең ыңғайлы мезгіл болып табылады. Үштіктер емдегі Колизей түйіндейді. Әлемнің жаңа жеті кереметінің қатарындағы Колизей күллі Италия елінің мақтанышы. Ежелгі Рим кезеңіндегі атақты мекен сол кездегі сәулет өнерінің бірегей үлгісі. Бұл ғимарат Флавий әулетінің көсемі император Веспасианның бұйрығымен салынғандықтан бастапқыда Флавия амфитеатр деп аталған. Ғимарат жанында колос алып мүсіні орналасқандықтан кейін театр атауы Колизей деп өзгертілді. Сондай-ақ алғашқы ондыққа Нью-Йорктегі Таймс-сквер алаңы кіреді. Бұл жерден жылына орта есеппен 50 миллион турист өтеді. Демек, алып қалаға келетін әрбір турист міндетті түрде Таймс-скверге келеді. Сонда бұл алаңнан күніне 330 мың адам өтеді деген сөз. Таймс-скверде үнемі туристер көп болғандықтан жергілікті америкалықтар өз өнерлерін көрсету арқылы табыс табуға тырысады. Бірі билеп, тағы бірі ерекше шоу ұйымдастырса, өзге біреулер туристерді алдап ақшасын жымқыруда мүмкін. Туристердің көзімен бір көріп фотоға түсуге армандайтын тағы бір ғимарат Бурдж-Халифа мұнарасы. Оны 2010 жылы 4 қаңтарда Дубай әмірлігінің билеушісі Шейх Мухаммед бен Рашид Әл-Мақтум салтанатты жағдайда ашты. Салтанатты рәсімді тікелей эфирден 2 миллиардтан астам телекөрермен тамашалады. Бүкіл әлемге Дубай мұнарасы ретінде танылып келген нысан ресми ашылғаннан кейін Біріккен Араб әмірлігінің президенті Шейх Халифа бен Заид Әл-Нахаянның құрметіне Бурдж-Халифа деп аталатын болды. Сондай-ақ ең көп фотоға түсірілетін көрнекі жерлердің рейтингісіне Мәскеудегі Қызыл Алаң, Барселонадағы Гуэль паркі, Лондондағы Тауэр көпірі мен Гонконгтағы Виктория шыңы енген. Енді Эльмира, эфир басталғалы үстеліміздің үстінде көріп тұрғанындай Дала Фрут шарына тұрыя. Енді көрермендерімізге пайдалы ақпарат болсын, осы өнімді таныстырсақ. Қуат, менен сұрамай-ақ та таныстыра берсең болады, себебі қазіргі таңда консервансыз шырын табу өте қиын. Бізді көріп отқан жандарға, оның ішінде ата-аналардың назарына пайдалы ақпарат айтатынымызды ескертеміз. Дала Фрутс эко өнім. Алма шырыны айтпашы отандық өнім. Алма шырыны Түркістанда өсірілетін алмалардан жасалына деген. Ал енді пайдасын айта кетейік. Алма шырынының пайдасы оның құрамында ағзаның иммундық күшін арттыратын А, В және С дәрумендерінің мол болуында. Алма шырынының құрамында сонымен қатар виатин, пантотен және фолий қышқылы бар. Онымен қоса алма шырыны темір, магний және фосфор біріккен минералды заттарға бай. Бұл керемет шырынды жиі ішіп тұратын болсаңыз, ұзақ жылдар бойы есте сақтау мен интеллектуалды қабілетіңізге шағымданбайтын боласыз, қымбат көрермен. Толық ақпаратты Дала Фрутс Батс Инстаграм парақшасынан біле аласыздар, құрметті көрермендер. Жасалу технологиясы, алма сорттары, тұтынушылардың берген бағасы және қандай мекен жайлар бойынша алуға болатындығы туралы толық ақпарат Инстаграм парақшада. Эльмира, енді Дала Фрутс өнімі үстеліміздің үстінде тұр ғой. Сондықтан қалайша дәмін татып көрмеске, саған ұсынайын, дәмін көр. Бұл шіркін иісі деген. Қалай екен?
керемет. Табиғи өнім екені дәмінен ақ байқалып тұр. Сондықтан, құрметті көрермендер, сіздерге де балаларыңызға, өздеріңіздің денсаулықтарыңыз үшін кеңес береміз. Сонда қымбат көрермен, көріңіздер, ішіңіздер, дәмін татыңыздар, өте керемет. Ендеше қымбат көрермен, арнамызда шағын жарнама, одан кейін эфирімізді әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Қайырлы қымбат көрермен, эфирде жаңа таң бағдарламасы. Біз аздаған жарнамадан оралдық. Жаңа ғана Дала Фрутс өнімінде Илмира екеміз ішіп көрдік. Шөлімізді бір қандырып алдық. Ендеше эфирді әрмен қарай жалғастырамыз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгінгі күндеріңіздің сәтті өтуін тілейміз. Бастаған істеріңіз берекелі аяқталсын. Ал біз эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Күзгі салқын мен айналаның сары түске боялуы барлық адамға шаға бермейді. Мұндай мезгілге байланысты депрессияны күзгі хандра деп атайды. Қуат, жалпы сенде осындай күзгі ауа райына байланысты өзіңді жайсыз сезініп, жалпы күзгі хандра өзіңде болып көрді ма? Күзгі хандра деп жатырмыз ғой, енді бұл менде жиі-жиі әрдайым болып тұрады деп айта алмаймын әрине. Кейде аспан түнелтіп тұрғанда, өзімнің бір көңіл күйім болмағанда, өзімді жайсыз сезінгенде дәл осы жайды орын алып жатады. Әрине, жаңағыдай далаға шыққың келмей, есік алды су бұлшып жатқанда, жаңбыр жауып тұрғанда, кейде осындай жағдайлар болады. Жалпы қымбат көрермен, Эльмира, және де өзіңіздің көңіл күйіңізді ауа райымен теңестіруге болмайды. Бүгінгі күніміз тек қана өзімізге байланысты, сондықта тек өзіміздің көңіл күйімізді тек өзіміз ғана көтере аламыз. Десек те, менің көңіл күйім мезгілге кәдімгідей байланысты. Алайда күз мезгілінде дала түнеріп, жаңбыр жауып тұрса да, көңіл күйім әрдайым көтеріңкі болады. Жалпы психологтар күзгі хандраны жазғы күн сәулесінің жетіспеуінен болатын көңіл күй деп түсіндіреді. Қазан басталысымен ақ жазғы ауа райы салқын ауамен, жаңбырмен алмасады. Бұлтты күнгі аспанға қарап, адамдардың да көңілі түседі. Көбі мұндай ауа райы кезінде жылы көрпеге оранып, ыстық шай немесе кофе ішіп, үйде отырғанды ұнатады. Әрине, ал осындай көңіл күй бірнеше күнге созылса, жұмысыңызға кері әсерін тигізеді. Ал кейбірі керісінше жаңбыр астында сары түске боялған күзгі табиғатты тамашалап, серуендегенді ұнататын көрінеді. Және де менің дәл осындай достарым бар, Эльмира. Солардың бірі мен, серуен деген маған ерекше ұнайды. Жаңа айтып кеттім ғой, күзгі ауа райы ұнайды деп. Соның ішінде күн түнеріп, жаңбыр жауып тұрған уақытта, саябақта серуендеп жүрген маған қатты ұнайды. Енді Эльмира, осындай кезде ешқандай себепсіз біреу гүл берсе. Гүл берсе қуанасың ғой енді. Әрине, жалпы гүл шоғы аналар мен сүйіктілерге, сіңілі мен қарындасқа көрсетілген құрмет пен сезімді жеткізудің керемет тарту, иә, Эльмира. Енді құбылмалы ауа райында көңіл күй құбылып тұрған кезде біреуді қуантқыңыз келсе, гүл сыйлаңыз. Себепсіз берілген гүл кез келген жанға ерекше көңіл күй сыйласы анық. Ал гүл шоқтары тиімді бағада мегафлорада. Сондай-ақ онда бөлме гүлдерінің кең таңдауы бар. Мегафлора үй ауласы мен бөлме гүлдерінің күтіміне ерекше көңіл бөлетін жандардың сүйікті ортасы. Мұнда жанға жайлы гүлдердің мыңнан астам түрі бар. Сапасы жоғары, бағасы қалтаға қонымды. Мекен жайы 12-ші ықшам ауданы 16G/1. Тақырыбымызға оралайық. Бүгінгі тақырып күзгі фотосессия туралы. Енді біз фотограф емеспіз, бірақ талқыға салайықшы. Әдемі сурет шығу үшін не істеу керек? Алдымен өзіңнің көңіл күйің дұрыс болу керек, одан кейін суретке түсетін жердің локацияның дұрыс болуы. Әдемі жерде түсірілген сурет енді қашанда әдемі болып шығады ғой. Фотоға жақсы түсу бір бөлек, алайда мұнда смартфонның да атқарар қызметі мол. Сол себепті камерасы мықты смартфон алғаныңыз дұрыс. Және де, Эльмира, қазіргі таңда фотоаппараттан көру көбінесе жұрт соткамен түседі, иә? iPhone деген шықты, тек iPhone-мен түседі. Және де, менің ойымша, бұл жерде ең бастысы әдемі фон, өзің айтқандай локация. Ол да бар, бірақ біз күзгі фотосессия туралы айтып жатқандықтан, қазір даланың әр бұрышы көрікті. Енді күздің табиғатты ерекше әсемдікке бөлейтін кездердің бірі. Кездердің бірі. Енді оның да дұрыс, ендеше дұрыс қалып шығар. Дұрыс қалыпта
тұра білсеңіз, жұмыстың жартысы орындалды деп есептеуге болады. Оны табудың да жолы оңай. Бар болғаны өзіңізді әр қырыңыздан фотоға түсіріп көріңіз. Өз қалыбыңызды тауып алсаңыз болды, кейін кез келген суретте әдемі көрінетін боласыз. Содан кейін басты нәрсе ол шынайылық. Қарапайым болыңыз. Егер сіз фото жасап жатқан кезде шынайы күлсеңіз, ол фотода да көрініп тұрады. Ал егер дәл сол сәтте көңіл күйіңіз болмаса, онда суретке түсіп керек емес. Әрине, жасандылық көріп тұрады. Сондықтан да шынайылық, табиғилықты да қосар едім. Бұл қасиет қазірде сәнді. Инстаграмда қыздардың макияжсыз түскен суреттері көп. Әрі бұл халыққа да ұнайды. Мұндай фотолар адамның өзіне деген сенімділігін көтереді. Иә. Жалпы біздің айтқанымызда дұрыс па, бұрыс па оны жалпы осы саланың өзінің мамандарынан білгеніміз дұрыс болар. Бұл біз енді біздің айтып тұрғанымыз тек біздің ойымыз. Әрине, әр адамның өз ойы бар. Ендеше біздің әдеттегідей таңымызды жақсы жаңалықтардан бастаймыз. Сіз де автокөлікті K7 группта жаңа армандаған пәтерге айырбастауға мүмкіндігіңіз бар. Үйлі болу арманыңыз, бірақ әртүрлі жағдайларға байланысты сатып алуға кейінге қалдырдыңыз ба? Пәтерге арналған көлік бағдарламасы сіздің пәтер туралы арманыңызды жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Сауда схемасы қалай деген сұрақ туындауы мүмкін. Айтайын, кеңсеге көлігіңізбен келіңіз, қалаған пәтерді таңдаңыз, автокөлігіңіздің диагностикасы мен бағалаудан өтіңіз. K7 тобынан жаңа пәтер сатып алыңыз. K7 тобындағы пәтерге автокөлік айырбастау өте ыңғайлы, тиімді және қарапайым. K7 Group-тың үйлеріне зер салып көріңіздер. Қазір Алия тұрғын үй кешені салынып жатыр. Жаңа кешен батыс 3 мөлтек ауданында бой көтермек. Кешеннің ғылым мен мәдениеттің маңызды объектілеріне жақындығы үлкен артықшылыққа ие болып отыр. Жоспарланған бұл кешен 5 қабатты, 195 пәтерлік 2 блоктан тұрады. Балаларға арналған ойын, спорт алаңдары да қарастырылған. Бұл үйді ақтөбеліктер бірнеше тиімді бағдарламамен де ала алады. Мысалы, автотрейд бағдарламасымен көлігіңізді пәтерге айырбастай аласыз. Және 100% төлем жасап, немесе рассрочка ипотекамен де ала аласыздар. Сондай-ақ, жақын арада отбасы банк арқылы үй алуға болады. Ал оған дейін K7-ге келіп, ұнаған үйіңізге брон жасап қойыңыз. Мекен жайы Ғазиза Жұбанова көшесі 13-ші үй, 14-ші кеңсе. Қымбатты көрермен, арнамызда шағын жарнама, одан кейін дәл осы қонақшы студиямызға келетін қонағымыз бар. Ең бастысы Рек арнасы қосулы болсын. Құрметті көрермендер, эфирде жаңа таң бағдарламасы. Біз студиямызға қайта оралды. Қонақжай студиямызға келген қонағымыз бар. Ендеше, қымбат көрермен, эфиріміз басталғалы айтып жатырмыз ғой, күзгі фотосессия жайлы. Және бүгінгі біздің қонақжай студиямызға келген фотограф Саргузин Есет. Ассалому алейкум, қош келдіңіз, қайырлы таң. Енді жалпы бірден сауалымызға көшейік, өзіңіз туралы айта кетсеңіз, өзіңізді таныстырып толығырақ. Саламатсыз, қайырлы таң беріңізге. Өзім таныстыратын болсам, алған тұрғынымын, атым Есет, 93 жылғымын. Сол ағада оқып, өскен баламын. Қазір Ақтөбеге көшіп, Ақтөбеде осы саланы жұмыс істеп жатырмын, сол фото саласында. Жалпы осы салаға, фото өнер саласына қалай келдіңіз? Кім себепші болды? Так, ол колледж кезінен басталды. Колледж кезінде оқып жүргенде ағада жұмыс істеп жаттым. Ағада кездесу деген мейрамхана бар. Сол мейрамханада официант болып жүрдім негізінде басында. Фоторобот ретінде. Сосын фоторқа қарай шама көзім түсіп, көңілі біле бастадым. Сосын сол кездесуде администратормен бірге сөйлесіп, ақылдасып, аппарат алып сол жерде фоторқа жұмыс жасадым. Дәл сол кездесу мен? Сол кездесуім өзіне мен қанымда. Сол жерде 2-3 жылда жұмыс істеп, параллельно өзім профессиямен жұмыс істеп алғада. Сөйтіп жүргенде, сосын 2017-те профессиональный Ақтөбеге ауысып кеттім полностью. Жұмысымнан шығып кетіп профессиональный өзімнен, Ақтөбеге фото ауыстым полностью, профессиональный ретінде жүр. Қазір сонда кәсіби түрде айналысасыз, иә? Жай хоббиден басталды басында. Иә, басында хоббиден басталды, қызығушылық ретінде. Қазір уже кәсіби. Жалпы негізгі мамандығыңыз қандай? Негізгі мамандық геодезия, картография. Жер саласы өлшейтін. Содан кейін фото өнер саласы. Қазіргі таңда мамандық бойынша емес, өзіңіздің хобби, яғни фото өнер саласы. Иә, хоббиін мамандығына айналдырды. Айтады ғой, жалпы адамдар өзіне ұнайтын жұмыспен жұмыс істеу керек. Өте орынды. Сол өзіне жүрегіме жақын, өзіме ұнайтын.
сол саланы үйреніп жатырмыз. Енді жалпы қандай жанр? Жаныңызға? Жанр көбінесе той саласы. Той, көбінесе той. Соны түсірем. Қазіргі айтқан сөзіме айтады жастар жүрген love story дейді ғой. Сол love story бар, тойдың өзі бар. Шақыру билікке сүреміз көбінесе. Сондай шақыру заказдар көбінесе. Енді қазақтың тойы бітпесе енді мына карантин кезінде қалай болды? Карантин кезінде ауыр болды. Ауыр болды. Бәрімізге ауыр болды. Ақкелін команда музыканттар жұмыссыз қалды. Тоқтап қалды. Ол кезде көбінесе той болмағаннан ластеры болады ғой. Ластеры тойға дейін фотосессия істейді өздері. Той болмаса да сол заказдармен жүрді. Сосын семейный фотосессия болады помимо этого. Родом дегендер болды сол заказдармен жүрді. Енді осы салада қанша жыл болды? 2017-ден бастап келатырмын. 2017. Профессионально. 4 жыл шамасында уақыт болды. Оның алдында любительский сол хобби ретінде 3 жылдай жүрдім. Жалпы өзіңіз айтатын есте қалған сәтті шыққан кадр деп айта алатын суреттер бар ма? Мысалға енді тек қана той емес, love story емес, басқа да жаңағы жерлерге барып суретке түсесіз, тек қалаларға барып деген сияқты. Сәтті шыққан кадр. Сәтті шыққан кадр деп мен былай айта аламын. Постанова емес, например, сұраққанда love story тұратамыз екен, например, ретінде. Мысал ретінде сұраққанда постанова емес, шынайы күлкі кетіндей зим қадырды. Екі күліп қалғандарда, қарамай қалғанда сондай қадырды зегенмен тырысам. Тойдың үстіне де режимде, например, зим моменттерді, жастарды. Тек қана қоқ қойған моменттер емес, екі күліп қалған кездерде мен сондай ұстап, улыбка ретінде, шынайы күлкі ретінде ұстап, солар шынайы қадырды талайын. Жалпы жаңағыдай жастарға барып келін, қараңдар, мен фотоға түсіремін дегеннен жасандылықтан сырттан түсірген. Аңдып, байқалап. Қызықты суреттер көреміз ғой, енді селфи жасап жатқан екі жас, соны көрсетпе білдіртпе түсіріп алу. Енді жалпы осындай фотолар түсіресіз. Енді осы фотоны өзіңіз өңдейсіз бе? Иә, әрине, өзім өңдеймін. Мен түсіріп болғаннан кейін бір жетін ішінде, например, айтамыз клиентке, осындай осындай уақытта дайын болады деп, сол уақыттың съемкадан кейін бөлек өзім арнайым уақыт болады өзіме. Обработка істеу деген болады өзіме. Сол уақытта істеп өзім отырамын. Жалпы қарамағыңызда қанша жұмысшылар? Жоқ, ондай жоқ. Сіз жеке жұмыс жасайсыз? Жеке, өзіңіз шығасыз барлығын өзіне? Бәрі өзіңіз. Жалпы сіз үшін фотограф болудың қиындығы, енді кез келген нәрсенің бір жақсы жағынан бөлек қиындығы да болады. Сіздің салаңыздың қиын тұсы деп айта аласыз ба? Мен салам қиындығы көбінесе негізінде фото түсіру оңай деп ойлайды адамдар. Бір көзбеткен қарап, сырттан қарағанда. Оңай деп ойлайды, фотоаппарат алып түсіресің, түсіресің, шығарып бересің деген сияқты. Түбі ішіне кіргенде ол өте оңай жұмыс емес. Адаммен жұмыс істеу қиын өткен, потому что клиентпен жұмыс істеу қиын. Оның ұнайтын жағын табу керек образ. Осы ұнайтын сурет табу керек. Мысалы, адам былай қарағанда не фотогеничный болуы мүмкін. И ол менің требует мүмкін, мен осындай үстінде сурет маған сүйіп бересіз ба деген сияқты. Мен соны тырысып, соны сүйіп беруім керек. Өткені ол маған тапсырыс беріп отыр и мені определенный заттар күтіп отыр. Әрине, жалпы халықтың көңілінен шығу керек. Иә, халықтың көңілінен шығу. Енді жалпы фотоны түсірген кезде қандай факторларға назар аударасыздар? Сол адамның образына мән беремін, факторына. Сосын киім үлгісі, локация. Локация маңызды нәрсе болды. Жалпы осы фотограф жолыңызда жұмыс кезінде мынандай уақыттар бола ма? Мен мына суретті түсіруден бас тартамын. Маған ұнамайды. Түсірмеймін деп айтқан кездер болды ма? Сондай сәттер. Болды, болса. Қандай сәттер? Қандай суреттерді сіз түсірмейсіз? Суреттер дегенде андай бар ғой. Новорожденный фотосессия деген болады. Баланы жаңа туғаннан түсіретін кезде. Қазір осындай осы өмірде осы таңда популярный болып кетті. Новорожденный суретке түсіру. Мен соны көбінесе заказға келіп, мен соны қабылдамаймын. Өйткені определенный жұмыс істейтін база бар оны. Именно сол салада. Именно новорожденный түсетін балаларда. Мен соны өткізіп беремін. Қабылдамаймын заказды. Енді жалпы осы фотоға түсеміз. Фотосессия жасаймыз. Енді фотоға түсетін жанмен тез тіл табысу, яғни бір-біріңізді түсіну, осы жаңағыдай әдемі, жақсы суреттер шығуға ықпалын тигізе ме? Иә, әрине. Адам иесі, например, клиент келеді, онымен мен ашық шынайы сөйлесем. Өзім ашық бала ретінде, ашық боласын, өзім клиентпен сарайсыз, чтоб откровенно сөйлесуге. Көңіліне табатындай ойын қалқы, ойын күлкі ретінде сөйлесіп, андай прикол ұстап, шамалы жақын араласып, сұрап, не только фотоның тематикасында, и былай да сұраймын, типа, қайда жұмыс істейсіз, немен айналысасыз деп, шамалы ойын айналдырып аламын да, и жайлап фотоны жайлап келтіре беремін. Сол кезде адам өзін еркін сезінеді да, и жайлап маған как... Бұл да бір профессионалдық жұмыстың бірі. Как доверять етті да маған, и еркін сезінеді камераның алдында. Сонда шынайы суреттер шығатын сіз ғой. Жалпы сізге осы қандай түсірілімдерге, қандай суреттерге көп тапсырыс келетін, мысалға тойдан басқа?
тойдан басқа семейный келеді көбінесе. Семейный бар, сосын детский фотосессиялар болады. Ана бір жасқа толғанда көбінесе түсетіндер, студенттік фотосессиялар болады. Солар келеді көбінесе қазақ, тойдан бөлек, бір студияға барып фотосессия жасалып. Енді жалпы енді осы орайда бір құпия болмаса. Фотосессияның орташа құны қанша? Орташа құны 20 мыңнан басталады. Жалпы жеке фотосессия жасаудың өзі. Ол кезде локацияны адам таңдай ма, әлде сіздің клиентіңіз таңдай ма, әлде сіз таңдайсыз ба? Бірге ақылдасып істейміз оны. Бізде фотосессия жасап істейміз. Бұл жағында енді орташа құны 20 мыңнан жоғары. Енді жаңағыдай қалай түсіру, қандай тараптардан, иә? Енді жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз осы эфирдегі күзгі фотосессия. Осы жайлы айта кетсеңіз, күзде түсірілген фотолар қалай шығады? Негізінде күзде түскен фото әдемі шығады. Өйткені табиғат деген жақсы болып тұрады, сары жапырақтармен. Табиғи жаққа қарай шығып, природада сейді ол көбінесе фотосессиялар. Әдейін болды сары жапырақтармен. Базы одақлары бар, баратын Ақтөбеде бізде бір екен, базы одақ бар. Енді сол әдемі локациялар тұрған Ақтөбедегі. Иә, нақтынан да жерлерде суретке түсуге болады. Ақтөбенің мына жері әдемі деп айта кетсең. Мост бар. Біздің Ақтөбеде пляж под мостом деген. Гринланд бар, солнечный бар. По городу жүруге болады. Біздің Ақтөбенің өзіміз әдемі. 41 жақта естуімше бір қор. Сосновый лес. Қандай? Сосновый лес. Сол жақта бір керемет суреттер. Ол жерде ол жақта лав стори түсіріп жүр. Иә, ол жерде көбінесе жазасын қыста барады. А күзде ол келмей қалады. Жалпы күзде тапсырыс көп түседі фотосессияға. Иә, иә, иә. Семейный. Ой, в основном семейный фотосессия. Жазда да бір той көп болады. Жазда той көп болады. Жазда той көп. Сезон деп жазамыз ғой. Күзде семейный фотосессия көп болады. Енді жалпы осы енді карантин кезінде тоқтап қалдыңыздар ғой жұмыс. Сол кезде бір қиындау болған шығар. Енді жалпы осы жалпы фото саласы бір табыстың бір көзі деп ойлайсыз ба, қалай ойлайсыз? Иә, табысым көп болады. Барынша асырап жатыр ма, қалай? Енді мысалы карантин болып қалған жағдайларда немен айналысып кете аласыздар? Хоббиіңіз енді табыс көзіңіз фото болғаннан кейін? Табыс мен фотодан бөлек Жұбанов университетте жұмыс істеймін. Сол жерде фотограф бастаймын. Сол кезде жұмыс істеп сол жақта Жұбанов университетінде тұрақты жұмыс істеймін. Иә, тұрақты. Әрине қазіргі уақытта тойдан той енді өмір бойы бірге болмайды, сондықтан да бір тұрақты жұмыс керек. Официальный жұмыс керек. Официальный жұмыс керек. Енді жалпы енді осы орайда өзіңіздің Instagram парақшаңызды, нөміріңізді, жалпы өзіңізді жарнамалау ретінде көрермендерімізге ұсынсаңыз болады. Instagram фотограф Саргузин, номерім 702-606-3106. Звондап, хабарласып, ақылдасуға болады. Ендеше қымбат көрермен, Есет мырза сіздерге өте керемет фотосессиялар ұсынатын болады, сондықтан да хабарласыңыздар, көріңіздер. Иә, жалпы күзгі уақыт, жалпы бүгінгі сурет ертеңгі тарих дейді ғой. Сондықтан күздің әдемі бір кезеңінде ерекше суреттер суретке түсіп, әдемі фотосессия жасап, Есет мырзамен хабарласыңыздар. Кәсіби фотографқа түскен суреттер бөлек қой енді. Енді Есет, бүгінге бізге арнайы уақытыңды бөліп, тіпті міне фотоаппаратыңды алып келген болатынсың. Енді қымбат көрермен, қазір әріптесім Елмир екеуміз де фотосессия жасап жатармыз. Енді Есет, көп-көп рахмет. Толағай табыс тілейміз, тек өсе бер, өне бер, бар жақсылық тілейміз. Қымбат көрермен, осымен жаңа таң бағдарламасы тәмам. Амандықта жүздескенше әр сейсенбі бейсенбі сайын Рекорд арнасы қосулы болсын.